Қоғамдық көліктерге көңіл толмайды. Автобустар шылас, санитарлық тазалық жоқ. Бұл проблеманы халық айтқалы қашан. Таяуда автобустардың сын көтермес жағдайын облыс әкімі Амандық Баталовтың өзі көріп сын айтыпты. Бұл жайт автопарктер башылығының шұғыл тазалық мәселесіне назар аударуына түрткі болды. Талдықорғанда күніне 187 қоғамдық көлік 26 бағыт бойынша тұрғындарды тасымалдап қызмет көрсетеді. Облыс әкімінің сынынан кейін тексеріс тобы бірнеше автобустың іші лас екенін анықтады. Шын мәнінде санитарлық талаптар сақталмапты. Мамандар дереу тазалау жұмыстарына кірісті. Біз күнде кешке таман автобус автопаркқа кірген кезде бәрін жуамыз. Қазіргі міне таңға қарай бәрін хлоркамен жуамыз, сүртеміз, өйткені көріп отырсыздар. COVID-19 жүргеннен біз сақтанамыз, өйткені күнде біз жуып шығамыз, оны строго контрольде отырамыз. Шаһарда тұрғындар тасымалымен 6 мердігер мекеме айналысады. Соның бірі Ақнар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мекеме қарамағында 78 автобус, 160 жүргізуші бар. Жұмыс уақыты таңғы 5:40-та басталады. Мамандар жұмысшылар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді алдағы уақытта тазалық жұмыстары қатаң бақылауда болмақ. Осы аптаның басында өңір басшысы бізге ескертулер берген, осы автобустардың рейске жуылмай шығуы бойынша қазіргі таңда жұмыстар атқарылды осы аптада. Осы жуылмай шыққан автобустар бойынша бүкіл тасымалдаушы кәсіпорындар мекемесінің механиктеріне және жолаушылар автобус жүргізушілеріне ескерту беріліп, әкімшілік жауапқа тартылды. Қазіргі сол жұмыстар қазір жалғасуда. Жалпы қала бойынша жолаушылар тасымалдайтын 3 автобекет бар. Барлығына санитарлық талаптарды сақтау бойынша қатаң ескерту берілді. Талапқа бағынбағандар айыппұл арқаламақ. Айым Сансызбаева, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған.